Армысыздар, Ирбис телекомпаниясының эфирінде Айтарым бар бағдарламасы студияда Альфия Омарова. Бүгінгі хабарымызда біз Павлодар облысындағы әлеуметтік көмек жайлы сөз қозғамақпыз. Сауалдарымызға жауап беруге Павлодар облысы жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының әлеуметтік көмек және жеке санаттағы азаматтарды қолдау бөлімінің бас маманы Венера Демеубаева келіп отыр. Арнамыздан ауыспаңыздар. Сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Венера Нұрадинқызы, ең алдымен айта кетсеңіз, атаулы әлеуметтік көмек бұл қандай көмек және қандай жандарға тағайындалады, сөз кезегі өзіңізде. Бүгінгі таңда республикада осы аз қамтылған жанұяларға және де әлеуметтік осал топтарына бірнеше бір көмектер қарастырылған. Атап айтатын ол жағдай көмектердің бірі мемлекеттік жәрдемақылар, әлеуметтік төлемдер және де жұмыспен қамтуға жәрдемдесу шаралары бекітілген бар деп айтамын. Сол мына аз қамтылған жанұялардың бірін қолдау үшін осы бір көмектің түрі ол атаулы әлеуметтік көмек деп атап өтсем болады. Атаулы көмек кімге тағайындалады? Атаулы әлеуметтік көмек ол мынау әр отбасының өзінің үміткер отбасының келген кезінде осы мынау осы келген 90-ға бекітілген кедейлік шегінен аспайтын Қазақстан республикасының азаматтары, қандастар, босқындар, шетелдіктер және Қазақстан республикасының тұрақты тұрмыс тұратын азаматтығы жоқ жағдай адамдар осы атаулы әлеуметтік көмекке бар өтініштерін берсе болады. Осы 2023 жылдың қаңтар айынан бастап атаулы әлеуметтік көмектің тағайындалған сомасы ол мемлекеттік азаматтарға арналған жағыда мемлекеттік корпорациясы дейміз ғой, сол арқылы жүргізіледі өйткені шоттарына. Қазіргі таңда міне өткен жылдан бастап атаулы әлеуметтік көмек жағдай проактив онлайн форматында құжаттар тапсырылады. Көбісі ол электрондық үкімет порталы арқылы асырылады, немесе мынау қалалар мен аудандардың мансап орталықтарында, немесе мынау ауылды өзінің округ әкімшіліктері бар ғой, сол жақтарға үміткерлер келіп тапсырса болады. Жаңағыдай интернетке қолжетімділік болмаған жағдайда мынау алыстағы аймақтар бар ғой, ауылдағы аймақтар, ол кезінде мынау жұмыспен қамту орталық жағдай жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімдерінде мына ауылдық әкімдіктерінде өзін өзіне қызмет ететін бұрыштар құрастырылған, интернет бар, компьютерлер бар, сол үшін өздері мамандар жәрдем береді, келіп ЭЦП арқылы өтініштерін осы атаулы әлеуметтік көмекке жүгінсе болады. Жалпы Павлодар облысында ағымдағы жылы қанша отбасыға атаулы әлеуметтік көмек көрсетілді? Жалпы осы мына 8 ай қорытындысы бойынша ағымдағы жылы 3000-нан астам аз қамтылған жанұяға, оның ішінде 13000-нан астам аз қамтылған азаматтарға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалды. Сондай ақ өздеріңіз білесіздер, осы өткен 2023 жылдан бастап балаларға 1 жастан 6 жасқа қосылғанда балаларға кепілдірілген пакет болды ғой, ол пакеттер ауыстырылды. Қазір монетизация деп айтамыз ғой, соған өткізілді. Ол осы 8 ай қорытындысы бойынша 4000 жуыққа, почти 4000 1 жастан 6 жасқа қосылғанда атаулы әлеуметтік көмек жанұяларының ішінен балдарға мына 1,5 айлық есептік көрсеткіш дейміз ғой, 1,5 МРП ол 5538 теңгені құрайды. Бүгінгі күні осы мына төлемдер жүргізілді. Бұл ретте айта кетсеңіз, кедейлік шегі қалай есептелінеді және отбасына айлық атаулы әлеуметтік көмек көрсетуде бұл сан қалай ескеріледі? Кедейлік шегі бүгінгі осы 3-ші ағымдағы жылдың 2024 жылдың кедейлік шегі 3090-да 33801 теңгені құрайды. Енді жалпы түсіндіріп айтсам, ол атаулы әлеуметтік біздер ең бастысы осы мына үміткер жанұя келген кезінде, жанұя немесе азамат дейміз ғой, өзі келген кезінде осы мына Қазақстан республикасының ішінде немесе тыс жерлерінде бар кіріс жиыс табыстары ескеріледі, соның бәрі саналады. Мәселен, жанұяда қанша отбасы бар, 5 адам болса, сол мына жалпы кірісі, ата анасының кірісі және балалар жұмыс істейтін болса, солардың кірісі барлығы есептеледі, сосын сол әр жанұяның мүшесіне бөлінеді. Сол орташа табысын алып, мына кедейлік шегімен айырмашылығын
төлейміз, төленеді мемлекет бойынша. Меніңше бір мысал қарастырайықшы. Мысалы, әкесінің айлығы 90 мың, анасының айлығы 60 мың дейік, отбасында 5 адам, 3 баласымен. Сонда 150 мыңды сіздер 5 адамға бөлесіздер. Сонда әр адамға 10 мыңнан... Иә, міне, атаулы әлеуметтік көмек ол 90 сайын тағайындалады. Өйткені 90 сайын кедейлік шегі өзгеріледі. Атаулы әлеуметтік көмекке келген кезінде біздер осы мәселені 390-да келіп отырсыз, біздер 290-ны кірісін есептейміз. Мәселе, міне, сіз айтып отырсыз ғой, 5 адам жанұяда, 290-да оларда мәселен 150 мың кірісі болды. 30 мыңнан, 30 мыңнан деп айтайық. Осы 90-да, 390-да 33801 теңге. Мәселен, мына 33801 теңгеден 30 мыңды аламыз, оннан қалады 3801 теңге. 3801 теңге әр адам жанұяның мүшесінің басына 3801 теңгені 5 адамға көбейткенде, ол 15-16 мыңдай теңгедей болады. Сол 16 мың теңге ай сайын сол жанұяға төленеді. Енді 90-да ол 45 мыңдай болып шығып отыра, 50 мыңдай болып қалады. Енді ол атаулы әлеуметтік көмектің тағайындалған кезінде ол әр жанұяның өзі индивид деп айтамыз ғой, жеке қарастырылады. Өйткені ол жанұяның өзінің табысына қарайды. Өйткені табысына қарайды. Мен қазір сізге атап өтсем, атаулы әлеуметтік көмек өзі екі түрге бөлінеді. Ол шартсыз және шартты ақшалай көмек дейміз. Шартсыз ақшалай көмек дегеніміз ол қандай да бір себептер бойынша, үміткер отбасының қандай да бір себептер бойынша қиын жағдайға қалған кезінде, яғни бір объективті жағдай мәселе бойынша жұмысқа істей алмайтын азаматтар, мәселен, жанұясында осы шартсыз атаулы көмек тағайындалады. Ол мәселен, жалғыз басты ана, ол бала 3 жасқа дейін бала күтімі бойынша, ол жұмыс істей алмайды ғой. Мәселен, бірінші-екінші топтығы бар мүгедек азаматтары, мәселен, олар жұмыс істей алмайды. Сонда болады, біздерде бар, сонда жанұялар, мәселен, өзі, мәселен, 3 жасқа дейін баласы мен күтімі отыр, жолдасы мүгедек. Үйінде және зейнеткерлер бар. Сол кезінде осы, сол жанұяларға, мәселен, осы не қойылады? Шартсыз көмек. Шартты дегеніміз, ол шартты деген ең бастысы, үміткер жанұя келген кезінде, немесе азамат келген кезінде әлеуметтік контракт шарт түзіледі. Онда ең бастысы қойылған өзінің несі, условиялары ол белсенді жұмыспен қамту шараларына қатысу керек. Немесе өзі тұрақты жұмысқа орналасу керек. Ол қазіргі маңда өзіңіз білесіз ғой, мемлекеттік бағдарламалары бар, мансап орталықтарында ол уақытша жұмыс орындарына не істеу, орналасу, немесе бизнес дайырлауға оқу, немесе тұрақты жұмыстары орнына, қайтарымсыз гранттар бар. Көп дегенде өзің мемлекеттің өзің қолдау, белсенді жұмыспен қамту шараларын қолдаулар бар. Соған міндетті түрде қатысуы керек. Немесе өздері тұрақты жұмысқа орналасу керек. Өйткені ол атаулы әлеуметтік көмек өмір бақи алмайды ғой. Не үшін біледі? Бұл мемлекеттің қолдауы. Мемлекеттің қолдауы болғаннан кейін ең бастысы мынау қиын өмір жағдайы, тұрмыс орны жағдайы, қиын жағдайға түскен жанұялар, азаматтар сол үшін жүгінеді. Оларға не үшін қолдау беріледі? Осы мынау көбісі біздерде шартсыз аз. Шартты атаулы әлеуметтік көмектер жағдай алушылар, жанұялары көп. Неге? Өйткені олардың жұмыс істеген жерлерінде жағдай айлықтары аз. Осы мемлекеттік қолдау оларға көліп отқан кезінде оларды ең басты мансап орталықтары айлығы көбірек жұмыс орындарына кіргізеді, немесе жағдай бизнес бастау үшін оқытауға жібереді, немесе социальная адаптация дейміз, жағдай профориентация өткізеді, мына қиын тұрмыс жағдайдан алып шығу үшін. Сондықтан әр 90 сайын құжаттарды қайта тапсыру керек, кедейлік шегі өзгергендіктен. Кедейлік шегі, айтып отқанда 90 сайын тағайындалады. Атаулы әлеуметтік көмекке ең басты бір құжат қана ол жеке куәлік. Өйткені біздер ақпарат жүйемен жұмыс істейміз. Ақпарат жүйеде өтініш беруші, үміткер өтініш берген кезінде ол өзін
рұқсатын берет информационный жан ақпарат жүйеде бүкіл ақпаратты алуға иә сонда бәрінің көрініп тұрады кірісі үй жағды алименті бар ма жоқ па жеке кәсіпкерлік бар ма үй жағдай қалай бәрін көреміз оның бәрі нәрсе көріледі қандай да бір мәліметтер шықпай көрінбей қалған кезінде енді болады ғой енді индивидуально әр жанұяны қараған кезінде ол кезінде мемлекеттік орындарына мансап орталықтары жұмыспен қамту бөлімдері сұрау жібереді немесе өзі үміткер өзі сол құжаттарды керек құжаттарды алып келу керек әр үміткер атаулы әлеуметтік көмектің өз үміткері жеке қарастырылады әр жанұяның өзінің жеке несі бар сол үшін мен жай айтқандай бәрінде бірдей болмайды ол өйткені әр жанұяның өзінің кірісі бар шығысы бар оның бәрін қарастырылады жалпы егерде кедейлік шегіне былай айлық көрсеткішпен жетпей тұрса да өзінің мал шаруашылығы болса оларға жалпы тағайындалады ма тағайындалмайды ма онда да мал шаруашылығы болса оның бәрі ең басты атаулы әлеуметтік көмекке және учаскелік комиссия дейміз ал әр аудандарда қалаларда ауылдық округтерде өздерінің бекітілген мынау мемлекеттік жергілікті органдарда өздерінің учаскелік комиссиялар бар сол учаскелік комиссиялары атаулы әлеуметтік көмекті өтініштерін қарастырған кезінде комиссия шығып жаңағыдай солардың келісімі бойынша үміткердің келісімі бойынша акт обследования дейміз ғой тұрмыс жағдайын тексереді қалай жасайды қандай үй неше не сосын мына жаңа айттыңыз ғой шаруашылығы қалай соның бәрі есептеледі ол өйткені ол да ақпарат жүйеде шығады соған қарап мына өзі ақпараттық жүйеден алған мәліметтерге сәйкес және де мына учаскелік комиссияның өзінің қорытындысы бойынша олар шығарады тағайындалу керек па керек емес па дегенде соған қарап өзі мына өзіміз қазіргі нормативті актілер бар ғой соған сәйкес барлығы қарастырылады ал кірісін жасырып қалған отбасылар туралы жағдайлар орын алды ма болған бар енді өйткені бірақ осы көмекті тағайындаудың алдында мамандар өздері барлықтарын түсіндіріп айтады әр үміткерге әр жанұяға өйткені сіз мына кірісіңізді жасырған жағдайда ертеңгі күні мына құқық органдары бар олар тексереді біздер системадан жаңағы жүйеден бәрін көріп отырамыз сол бәрі фактылар шыққан жағдайда осы ақшаны сіз қайтаруыңыз керек мемлекетке яғни қанша мысалы 2.90 алып отырса 2.90-дағы алған қаражат мөлшерін әр 90-ның кедейлік шегі бойынша қайтарады иә қандай тағайындалған сома болса әр қайсы 90-да қандай сома тағайындалған болса сол соманы қайтару керек оның бәрі заңға сәйкес оның бәрі өзі иә сот арқылы шешіледі немесе өзі келісім бойынша келіп несін жазады сонда қайтарылады әрине мысалы атаулы әлеуметтік көмекті 1.90-да алған отбасы келесі 90-да мысалы үйінде отырған жұмыссыз адам жұмысқа орналасса табыс айлық табысы өсті иә ол тағы да келіп тапсырса мысалы кедейлік шегінен асып кетсе оған қайта тағайындалмайды жаңа 90-да. Жоқ, тағайындалмайды өйткені мына енді ең басты шартсыз деп шартты шартсыз атаулы әлеуметтік көмек көбісі енді олар 1.90-дан 2.90-ға өтіп кетеді өйткені мынау айттым ғой балаға күтімі 3 жасқа дейін баласы енді туылған болса үйінде мүгедек жолдасы мүгедек болса онда олар өтіп кетеді шартсыздар 90 сайын өздері өтіп отырады бірақ олар 90 сайын өтіп отырмайды 90 сайын құжаттарын тапсырады 90 сайын құжаттарын тапсырылады қайтадан ол ақпараттық жүйеде бәр нәрсе тексеріледі сол жағдайда егер де бәрі жақсы нормальный болса сол жағдайда енді тағайындалады егер де қандай да бір көп айтып отырмын ғой әр жанұяның өзінің кіріс шығысы бар сол үшін сол жүріп тұрады мәселен мынау шартты көмекті алатындар оларда иә олар өйткені осы 90-да қазіргі келіп атаулы әлеуметтік көмек жанұялар қазір мәселен көбісі грант алып жатыр жұмысқа орын араластырылды өздері орналасады біздер орналастырамыз мансап орталықтары кірісі көбейеді ғой олар уже мынау өздерінің айлықтарын алады несін алады ол уже осы 3.90-ға кірді сол кіріс ертең 4.90-да келген кезінде сол кірістері асып кетсе әрине тағайындалмайды өйткені ол не деген ол деген осы жанұя
маза орталықтарына кейін кезінде қиын жағдайға түсіп, қиын алып келеді, мәселен, жәрдем берілді, көмектесілді, кірісі көбейді, мәселен, кедейлік шегінен шықты деген ендік 90-ға, егер де ендік 90-да олар аталған көмек алмайтын болса, ол уже кедейлік шегінен шықты деген, ол жақсы ғой. Жақсы, рахмет. Бүгін студиямызға арнайы келіп, біздің сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін алтау уақытта жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Қымбатты телекөрермен, айтар ұсыныстарыңыз бен пікірлеріңіз бар болса, редакцияға хабарласуды ұмытпаңыз. Телефон номері 55-76-40. Дәл қазір назарларыңызға орыс тіліндегі жаңалықтарды ұсынамыз. Аман сау болыңыздар.